сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар адамдар ойлайды еркектер ішінен тынып жүре береді ешкімге жан дүниесін ақтарып сырын ашпайды деп иә мен де сондай еркектің бірі едім бірақ өз басымнан өткен мына бір өкінішімді сіздерге баяндап бергім келеді мүмкін біреуге сабақ болар мен секілді саяз ойлайтын кейбір жігіттер бауырларымен түсінісіп жатса кәнеки есімім арыстан өзімнен алты жас үлкен дархан есімді ағам бар әкеміз жас күнімізде қаза болған әкем құмар ойындарына кіріп кетіп қарызға белшесінен батып тығырықтан шығар жол таппаған соң өз жанына қиянат жасап өз қарызын біздің мойнымызға артып кете барған анам байғұс тұрып жатқан үйімізді сатып қарызды төлеуге мәжбүр болды ол кезде мен не бары екі жасар ойын баласы болатынмын еміс еміс есімде қалған анам ағам екеуімізді жетектеп жүріп анда мұнда көшіп қонып жүріп күн көрдік анам екеумізді жалғыз өзі өсіріп бақты денсаулығы сыр бере бастаған соң ағам оқуын тастап күн көріс қамына кірісіп кетті базарларда арбайдады, біреудің малын бақты дәретханасын қазып сол кезде баламын ғой үсті басы терлеп сасып келген ағама қарап мен сен секілді бұлай жұмыс істеп жүрмеймін мен оқу оқып -оғ, папка ұстап костюм шалбар галстук тағып жүретін жұмыс істеймін деп оған жиіркенішті көзбен қарайтымын. Аған болса күлімдеп қойып иә бауырым сен сол арманыңа жету үшін мен бәрін жасаймын сен үшін еш аянып қалмаймын дейтін анам дәмханаларда аспаз болып жұмыс істеп біздерге әркімнен қалған құтқан тамақтарды алып келетін сол кезде ағам қуана жеп алса мен болсам жиіркеніп қолымның ұшында да тигізбеуші едім қарным ашқан кезде әр нәрсені сұрап анамның жанын жаралағанымда анам байғұс мені жұбатып сан түрлі уәделер беретін бірақта мені ұйықтап қалды деп ойлап артынша жалған уәде бергенім үшін кешірші мені ұлым деп басымнан сипап көз жасын көлететін сол кезде ағам жанына келіп анашым олай кешірім сұрамаңыз сіз берген өденің бәрін мен орындаймын інім қалағанның бәріне қол жеткізетін болады деп анамды жұбататын ағам сол сөзінде тұрды өзі кемегенді маған кейгізді, ішкізді жегізді Қалағаның шақыдырдым. мен байдың баласы секілді лағып жүрсем де біз әр жерде бір пәтер жалдап тұрып жүрдік араға біраз уақыт салып ағам мөлдір есімді жетім қызға үйленді бір туысы жоқ тек балалар үйінен бірге түліп шыққан құрбылар мен пәтер жалап тұрады екен өзгелер секілді гүрілдетіп той жасап ағын төгін дастархан жайып той жасаған жоқ қарапайым киіммен мешітке барып алла алдында ақ некесін қиғызды болды сол сәтте анамның жылағаны әлі күнге дейін көз алдымда ағам барып анамды демеп анашым олай өзіңізді кінәлауды қашан қоясыз мен сізге айттым ғой мен осығанда ризамын маған сіздер аман есен болсаңыздар болды басқа ештеңе қажет емес деп анамның көз жасын сүртті анам ағам мен жеңгемді құшағына қысып ақ батасын беріп көз жасын әрең тоқтатты жеңгемде тыным таппай еңбектеніп екеуі бірге тіпті құрылыста істеп жүрді қыс көктем жаз бойы тыным таппай істеп ақша жинап күздің күні өзіміз ой өзіміз емес ағам сатып алған шағын жерге өз үйіміздің іргетасын қалады жеңгем екеуі бірге бетон құйып қышын өріп шатырын жапты ал мен болсам сол сәтте оқымысты адам ұқсап ақ жейдеме шаң жуытпай сөмкемді арқалап оқуға кеткен адам ұқсап қалаға барып компьютерлік клубтарда ойын ойнап жүрдім сол кезде ағам бір ауыз сөз айтып мені ренжіткен емес қашан жоқ деген сөз аузынан шыққан жоқ үйге қай уақытта келсем де жеңгемнің ыстық асы дайын тұрады жеңгем кеш келдің деп қабақ түйіп ас суын берген емес үнемі мені сыйлап жүрді екі жыл дегенде төрт бөлмелі үйді мұнтаздай тап таза етіп бітіріп кіріп алды. ағам жиһаздарын өз қолымен істесе жеңгем бүкіл перде көрпе төсегін анамның ескі тігін машинасымен өзі тікті үйлі болған соң ағам ағын төгін етіп азық түлікті үйіп тастады еңбегі еленіп үлкен бір құрылыс фирмасына бригадир болып жұмысқа орналасты жеңгем аяғы ауырласып жүрсе де анда мұнда жұмыс істеп жүрді стоматология мамандығын иемденген мен қалаға тіс дәрігері болып жұмысқа орналастым айлығым сол кезде елу мың ғана өзімше болып қосымша жұмыс істеймін ақшаны қырып табамын дегенмен сорлы айна жетпіс бес мың теңге төлеуге келісіп несиеге көлік алып алдым бірақ алған айлығымның жартысынан көбісін ішіп жеу киіміме жаратып тастаймын сол кезде ағам еш қиналмай бір ауыз артық сөз айтпай несиемді түгел төлеп беретін ол кезде ағам айна үш жүз мың теңге алып жүрді оған қоса түнделетіп ананың мынаның үйін жөндеп қосымша табыс тауып жүрді жеңгем мен анам тек үйде отырды ағам екеуіне де жұмыс істеткізбей қойды ойнап жүріп от басып өзім секілді адасып жүрген бір қызбен төсектес болып басым бәлеге қалды бар бәле сол сәттен басталды ол қыз маған кенедей жабысып алды үйленбеске амалым болған жоқ сол сәтте алғашқы рет ағам дауыс көтеріп ұрысты інім ау мұның не неге бұлай жасадың мен сені осы күнгі дейін өз еркіңе жібердім бірақ сенен мұндайды күтпедім менің сенімме сызат түсірдің еркіңе жібергенім әлсіз біреудің арын таптап жанын азапта дегенім бе кешірші мені аға бұлай болғанын қалаған жоқпын бұдан кейін әр басқан қадамыңды аңдумен боламын саған енді көк тиын бермеймін ақыры үйленіп ол қыздың да жауапкершілігін өз мойның алады екенсің сол ауыртпашылықты сезін машинаңның несиен өзің төле үйге азық түлік сатып алып кел аға мұның не ал сеніңше қалай болуы керек еді үйлену оңай дейсің бе мына үйге тағы бірнеше бөлме қосып бітіріп болған соң тойыңа ақша жинап дүркірете той жасап берсем деген арманым бар еді енді тапқанымды қайсы біріне жеткіземін саған той жасайсын ба үй соғамын ба сенің несиеңді төлеймін бе қайсысына жетейін аға олай болса үйлендірмей ақ қой ол қыз мені сотқа берсін мен түрмеде шіріп жатайын Қой олай деме жарайды бауырым ренжіме алып кел амалын табамын ағам рұқсатын беріп тіпті қыздың анасының алдында басын төмен салбыратып кешірім сұрады қалың малын беріп мені үйлендірді үш жылдай төрт бөлмелі үйде бәріміз бірге тұрдық отбасылы болып әке атанған соң айлығым мүлдем өзімнен артылмайтын болды балаға да памперс каша тағысын тағы көп заттар қажет мойныма артылған жауапкершілікті сезіне қоймадым үш жылда ағам екі ұлды болды оның ұлы менікінен үлкендеу болған соң менің балама күн болмады қолынан не алса да ағамның ұлы келіп сол затқа талас басталады менің баламды ұрып тістеп итеріп күн бермей қойды оған әйелім қарап тұрсын ба барады да ағамның баласын ұрып соға бастай. осылайша күнде ұрыс керіс ақай шу бір күн тыныштық жоқ жеңгем мәліде де жуастау болған соң үндемей кері шегінетін оның орнында басқа біреу болса екеуі бір бірінің етін жейтін ақыр соңында ағам мен анам бөлек үй бастады өзіміздің ауылдан шағын үйлерді көрсете бастады көбінесе бітпеген үйлерді таңдап көрсеткен кезде бойымда ашу кернеп ызадан жарылардай болатынмын ағам қаншама үй көрсетті бірде бірін ұнатпаған соң ағам маған ашулана бастады саған енді қандай үй керек аға мен мына үйлерді алған соң ішкі жұмыстарын қалай аяқтаймын тапқан ақшама күнімді көремін бе үйімді жөндеймін бе енді ақша осы тектес үйлерге ғана жетіп тұр ғой жайлап бітіріп аласың мен де көмектесемін оданда алып бермей ақ қойсаңыз болады әр үй көрген сайын осылай сөзге келіп қалып жүрдік бірде анам мен ағам екеуі бөлек қашқақтап сыбырласып бір мәселені талқылап жатқандарын байқап жүрдім үнемі осылай менен екеуі қашқақтап жүрді бір күні мені жаңадан салынған қоршауы дар базасы, гараж банясы бәрі бар биік жеті бөлмелі үйге алып барды інім мына үй саған ұнайды ма мынау ма мынадай үйде кімнің тұрғысы келмейді дейсіз әрине ұнайды ендеше осы үй сенігі. құтты қоныс болсын сол кезде қуанышымда шек болмады ағам маған толық евро жөндеу жасалған элиталы үйді сыйға тартты онымен қоса қоныс тойды да жасап ағайын туыс қайын жұрт бәрі бір бірден бұйым әкеліп үйдің іші толды да қалды бөлек тұрып өз білгенімізше өмір сүре бастады. ағам үнемі келіп кетіп хабар алып жүрді көліктің несиесін төлеп жүріп отбасымды асырау қиынға соқты бірақ ағамнан ақша сұрауға қысылдым ағама бармай кім көрінгеннен ақша сұрап несиемді жауып жүрдім жоқшылықта өмір сүре бастады. күнде әр қарыз берген адамдар келіп есігімді тоқылдатып тұрып алады келіншегім бұл сұмдыққа төзе алмай жүйкесі жұқара бастады ана ағаңа барып ақша сұрасаң қайтеді сұрамаймын осылай үйге тығылып өмір сүреміз бе олардың да өз өмірлері бар емес пе қалай сұраймын ай сайын мың тауып отырған жоқ па Женген әр келген сайын біздің үйге қарап тамсанып қызғанып кетеді ағаң сол қатынның қалауын ордағысы келіп үлкен үй соғуға ақшасын жинап отырған болар аздап шетінен бере тұрсын бармаймын бітті әйелім екеуміз күнде дауласып қаламыз содан әйелім құлыққа басып баламды анам мен ағамның үйіне жіберіпті үйге келсем әйелім атылғалы тұрған бомба секілді мені қарсы қара мына балаңа қарашы балаға не болыпты не болып қалды тағы бүгін әжесінің үйіне жібердім содан не болыпты Женген қатып қалған қаранан нан мен тек қана қара су беріпті итке жуынды бергендей Қойшы олай бола қоймас міне қарасаңшы Шегі бір біріне жабысып қалғалы тұр неге олай етті екен айттым ғой бар бәле ана қатында аналарға анандай үй алып бердің маған да салып бер деп әбден ағаңды бізге қарсы айдап салған жеңгем ондай адам емес олай айтпа екеуміз дауласып тұрғанда балам шырылдап жылап жіберді әйелім жұлқынып жүріп тамағым беріп ұйықтатты содан кейін миымды жеп қойды сол сәтте ағам мен жеңгемнің неге бұлай жасағанын түсіне алмадым сенгім келмеді көңілім күпті болып бір түрлі өкпе реніш пайда бола бастады бірде қарызын бермей жүргенім үшін бір танысып қасына үш төрт жігітті ертіп келіп мені ұрып соғып қорқытып кетті көзім ісіп бетім көгеріп аузы басым қанға малынып үйге барғанымда әйелім шошығаннан шыңғырып жіберді ойбай саған не болды әлгі самат қой қарызын бермегенім үшін ұрып соқты болды жетер шаршап кеттім бәрінен олар бір күні балам екеумізді де өлтіріп кетуден тайынбайды Қой олай болмайды жетер енді дәл қазір ағаңа барып ақша қарыздарыңды төлейсің не болмаса баламды алып мен бұл үйден кетемін қорқынышпен өмір сүргім келмейді әйелім осылай шарт қойып табан тіреп тұрып алды бір жағынан жанымды жеп біткен қарыздан өзімде оңай жолмен құтылғым келді ақыр соңы ағамның алдына баруға мәжбүр болдым менің түрімді көріп анам жылап жіберсе ағам әлгі саматты атуға дайын тұрды неге ол сені ұрып жүр не істедің сен оған сенде қандай ақсы бар аға мен одан ақша қарызбын соны төлей алмай жүрмін сол үшін қыр соңымнан қалар емес не дейсің ол ақшаны не істедің сен айлығың күнкөрісіңе жетпейді ме жетпеген соң алдым ғой аға бұл жолы маған қарызға ақша бере тұршы өтініш сізден үйдегі келініңіз қарыздан құтылмасаң баламды алып кетемін дейді ерлі зайыптылар бір біріне қиын қыстау кезеңде демеу болу керек емес пе Басына қиындық түссе атты онын ала қашатын керегіне. отбасы болған соң ыстығына да суығына да төзу керек кетсе кете берсін аға өтініш сізден маған соңғы мүмкіндік беріңізші саған берер ақшам жоқ кет үйден шыққан е аға кет дедім саған қарада тұр осыдан кетсем бұл үйге қайта қадам баспаймын кетер алдында айналана жақсылап бір көз жүгір. бәлкім сонда мені түсінерсің артыма бір бұрылдымда да ашуға бұлығып шығып кеттім үйге құр -қол келгенімді көріп әйелім сөмкесін жинап кетіп қалды шымудай ашып жеңілдеу үшін сыраханаға бардым қалтамдағы соңғы тиындарыма бір бөтелке арақ алып ішіп масайып қалдым сол кезде жаныма ағамның қол асиында істейтін бір таныс жігіт келіп отырды арыстан мұның не сенің мына жүрісің дұрыс емес ненің дұрыс ненің бұрыс екенін маған үйрететін сен кім едің жоғал ары Тым болмаса ағаңды аясаң қайтеді енді менің ағам жоқ неге олай дейсің ондай аға ешкімде жоқ өз інісін аямайтын біреу өлтіріп кеткелі жүрсе де інісі үшін ақшасын қимайтын аға ма не айтып тұрсың ол сен үшін жанын беруге дайын аздаған ақшасын қимаған адам жанын қалай қият. сен өзің ағаңның жағдайынан хабардарсың ба оның қалай өмір сүріп жатқанын сен білесің бе қалай өмір сүреді бе айына бес жүз мың табысы бар адамда не қиындық болсын шалқып тасып өмір сүріп жүрген болар Сенде інісі бар дархан ағаға жаным ашып тұр әттең ағаңа уәде бергенбіз әйтпесе бәрін бетіңе айтып салар едім не айтып тұрсың қандай уәде не айтқың келді маған айт жібер мені саған шындықты айтқанмен сен ешқашан өзгермейсің сен тек жеке басыңды ғана ойлайтын өркөкірексің айт деймін аған әлі күнге дейін сенің үйімнің қарызын төлеп келеді саған ялар кезде компаниядан жеті миллион ақша алған ай сайын үш жүз мың төлеуі керек есек ұқсап жұмыс істейді де бір тиын жала қалмайды. Шерге асы жеуге наны жоқ болған күндері де болды жігіттер жиналып ортадан ақша шығарып бірнеше рет азын аулақ азық түлік алып барып бердік не айтып тұрсың осының бәрі рас па сені алаңсыз өмір сүрсін деп ағаң бізден бүл сырды ешкімге айтпауымызды өтініп сұрап уәдемізді алған бірақ өзімді өлтірсем бала кезден бері жек көріп кеткен бізді қарызға батырып өз жанына қиянат еткен әкемнен не айырмадлығым болады деп ойландым тығырықтан қашатын емес тығырықтан шығатын жол іздедім дереу ес жиып ағама бардым аға ағатайым кешірші мені мұның бәрін неге маған айтпадың дей бауырың болғанына кешірім сұраймын қайдан білдің кім айтты саған оны қайтесіз ол жағы маңызды емес маған қателігімді түзеуге мұрша беріңіз міне үйдің кілті сатыңыз жоқ сатпаймын ала алмаймын осы күнге дейін бәріне төздім көбі кетіп азы қалды сататын болсам не үшін қиналып жүрмін аға ағатайым сол сәтте жеңгеме қатты риза болдым міне нағыз жар аш болса да шыдады үнсіз төзді қиындықта қашып кетпеді сол үйде тұра бастадым ағам мені құрылысқа жолатпады әйеліме мен де шарт қойдым келсең кел келмесең өзің біл дедім ол көп замай өз еркімен қайта келді бір емес үш тіс емханасында ауысыммен жұмыс істедім қиналдым ұйқы көрмедім жұмыста аш жүрдім бірақ мұның бәрі ағамның көрген азабының алдында түк емес ай сайын екі жүз мыңдай табыс таптым ағам мен өз отбасысты толықтай қамтамасыз етіп отырдым ағам болса қарызын өтеп жүрді осылайша ағам қарызынан бір жарым жылда құтылды Екеулі бақша жина бағам өзі құрылыс жұмыстарын жүргізіп маған жеке өзіме тіс емханасын ашып берді жұмысым алға басты Табысып көбейді өзіміз бөлек шықтық міне жақында ғана ағам мен анама арнап үлкен үй тұрғызып бердім қоныс тойын тойлап астына шағындау көлік мінгіздім ағам мен үшін аянбай жұмыстеп денсаулығынан айырылып қалды ерте қартайып әлі кетіп қалды ендігі кезек менде мен ағам мен анам үшін өмір сүрудемін әр күн түн сайын іштей ағамнан кешірім сұрап жүремін әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар осы плейсті бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық